Алматы арнасын қосып, таңды бізбен қарсы алуға дайын отырған барша көрермендерге қайырлы таң дейміз. Қайырлы таң, достар, бүгінгі күн сәтті өтсін. Бүгін 13-ші наурыз, жұма, жаңа күн жақсылыққа толы болсын. 2 сағат көлемінде назарыңызға бір қатар пайдалы кеңестер ұсынамыз, әр түрлі тақырыптарды қозғаймыз, сонымен қатар бүгін бала асырап алу мәселесін талқылаймыз. Және де бүгін жазушы сатирик Бейбіт Сапырбай, кешіріңіздер, Сарыбай мөп мөлдір көздің қарасы атты жаңа кітабын бізге таныстыратын болады. Ал енді жаңалықтарға ойсақ, дүниежүзілік денсаулық сақтау ұйымы коронавирусқа қатысты әлемде пандемия жариялады. Яғни вирустың салдарынан әлем халқының басым бөлігі зардап шегіп жатыр деген сөз. Осы орайда елімізде бірқатар шаралар қолға алынды. Атап айтар болсақ, 16-шы наурыз бен 5-ші сәуір аралығында мектеп оқушылары демалысқа шықса, ал жоғары оқу орындарында дәріс беру үрдісі онлайн режимде өтеді. Сонымен қатар еліміздегі бір қатар ауқымды іс-шаралар жасауға тыйым салынды. Әрі кинотеатрлар мен мейрамханалар жабылып жатыр. Мемлекет басшысы Қасым Жомарт Тоқаев халықты азық түлік және қажетті заттармен қамтамасыз ету керек. Әр елдегі жағдай шағын және орта бизнеске зардабын тигізбеу керек деді. Елімізде COVID-19 вирусын жұқтырып, дертке шалдыққан адам жоқ. Алайда ел азаматтарына Қытай, Иран, Оңтүстік Корея, Италия, Франция, Германия, Испания, Швейцария, Ұлыбритания, Үндістан, Ирак, Филиппин, ақыш сияқты мемлекеттерге шығуға тыйым салынды. Сонымен қатар, мінеке, біз қазір мына антисептикалық сұйықтықты жағып отырық. Сіздер де жиі-жиі жағып отырыңыздар. Дерт елімізден аулақ болсын, басымыз аман болсын деп тілекші, бауыржан. Баршаңыз аман болыңыздар, дендеріңіз сау болсын. Ал дәл қазір нумеролог Самал Садиева бүгінгі күнге қатысты болжанмен бөліседі. Бірге тамашалайық. Бүгін аптаның 5-ші күні, нумерология саны 11, сәттілік алып келетін саны 2 саны, және де бүгінгі күннің вибрациясын және көңіл күйді көтеретін түстер, бұлар барлық қызғылт сары және маржан түстер. Өздеріңіздің гардеробтарыңызға осы түстерді қолдансаңыздар, күндеріңіз өте сәтті және жоғары көңіл күйменен өтеді. Бүгінгі күн дипломатияны білдіреді және айналаңыздағы адамдарменен және жақындарыңызбенен тіл табысуға келетін күн. Бүгінгі күн энергетикасы өте жоғары, сондықтан да өзіңіздің эмоцияларыңызды бақылауға тырысыңыз. Бұл таңғы студия бағдарламасы, таңды бізбен қарсы алып жатқан барша көрермендерге айтар алғысымыз шексіз. Құрметті көрермен, COVID-19 вирусы ағзаға жұқпас үшін бірнеше қағиданы берік ұстанған жөн. Біз соны қатарынан тізіп кетейік. Ең алдымен қолыңызды күніне бірнеше рет сабындап жуып, антисептик пайдалануды ұмытпаңыздар. Сосын адам қарасы көп жерде медициналық маска тағып, түшкіріп жөтелгенде қол орамалмен ауыз бен мұрынды жауып жүріңіз. Және жануар мен малдан аулақ болыңыздар. Әрі қолыңызды бетіңіз, мұрын көзіңізге тигізбеңіз. Тағы бір ескертетін жайт, коронавируске қатысты елімізде колл-центр жұмыс істейді. Егер сұрақтарыңыз болса, 1406 нөміріне хабарласыңыз. Ал Алматы халқы коронавирустен сақтану шаралы жайлы не біледі? Дәл осы сұраққа жауап алу үшін тілшіміз Мадина Лашпай бейне материал дайындады. Бірге көрейік. Дүниежүзілік денсаулық сақтау ұйымы коронавирусты пандемия деп жариялады. Әлемнің түкпір-түкпірінде вирусты жұқтырғандар саны ұлғайып барады. Күні кеше әйгілі актер Том Хэнкс жары Рита Уилсонмен бірге вирусты жұқтырғанын мәлімдеді. Ал Қазақстанда COVID-19 вирусын жұқтырған азаматтар жайлы ресми мәлімет жоқ. Үкімет сақтық шараларын барынша күшейтуде. Халық коронавирустен сақтану шаралары туралы не біледі? Сұрап көрдік. Бұл негізі маска ештеңе тақпаймыз, жүрміз әйтер. Яғни күндізгі қолдан алатын зат, коронавирустан ғана емес енді, әрбір адам сол қолдан оға жет. Жөтел, температураның көтерілуі, әлсіздік, солар шығар. Сақтанып жатырсыз бі өзіңіз? Жұқтырмау бауының қандай әрекеттерін жасап жатырсыздар? Қолымды жоға тұрсам. Маска, сол иммунитетті жоғарлату,
дұрыс тамақ. Когда люди чихают, когда уже кашляют, уже қорқа бастайсын. Вспышка басталды дегенен, кеше естігеннен, но вспышка емес, уже слухи пошли, уже бүгін мен аптека келдім. Жөтель. 14 күннен кейін есене ашыбайсыз, температура көтерледі. Басқа білмейді екен. Көпшілік жерлерде маска киіп. Маска, потом қолды жуып жүр керек. Нет, ничего не покупали. Неге? Жұқтырып алудан қорықпайсыңдар ма? Жоқ. Бұл сізді қорғайды болайсыз, иә? Вирустан жұқтырмайсыз. Қатты қорғамайды. Ауырып емдегенше ауырмайтын жол іздеген абзал. Сондықтан күн сайын сақтық шараларын ұмытпаңыз. Әрі қоғамдық орындарда маска тағып жүріңіз. Сақтықта қорлық жоқ деп бекер айтпайды, сол себепті сақтық шараларын ешқашан ұмытпаңыздар дегіміз келеді. Таңғы студио бағдарламасы әрі қарай жалғасады. Бүгін 13-ші наурыз жұма. Бүгінгі күніңіз сәтті де қызықты өтсін деп біз өз атымыздан сіздерге тілейміз және еске сала кетейік. 2 сағат көлемінде әріптестерімізбен бірге назарларыңызға ең қызықты, ең көңілді, ең пайдалы бейнематериалдарды ұсынамыз. Сондай-ақ студиямызға сатирик жазушы Бейбіт Сарыбай қонақ болып келеді. Бейбіт бүгін мөп-мөлдір көздің қарасы атты жаңа кітабымен таныстырады. Ал енді көрермендерге арналған сұрағымызды айтып өтейік. 1869 жылы дәл осы күні Дмитрий Менделеев химиялық элементтер кестесін аяқтады. Бүгінгі сауал дәл осы кестеге қатысты болады. Ендеше мұқият тыңдап алыңыздар. Біз сіздердің сыйлық ұтып, сұраққа дұрыс жауап бергендеріңізге дұрыс жауап бергендеріңізді қалаймыз. Сондықтан да мұқият тыңдап алыңыздар. 1869 жылы Менделеев кестесінде қанша химиялық элемент бар? Дұрыс жауабын тапқан көрермен арнайы сыйлыққа ие болатынын ұмытпаңыз. Және бүгін Жанат Бақыт сән үйінің сыйлығын кім алатынын анықтаймыз. Ендеше хабарласыңыздар, ал көрермен сұрақтың жауабын тапқанша жарнама көрейік. Содан кейін міндетті түрде қайтадан ораламыз. Арнамызға жаңадан қосылған көрермендерге қайырлы таң дейміз, біз сіздерді жақсы көреміз. Күніңіз берекелі, қолға алған ісіңіз сәтті болсын деп тілейміз. Перизат, елімізде 27 мыңнан астам бала балалар үйінде тұрады екен. Өкінішті. Ата-ананың қамқорлығынсыз қалған балалар пана болатын 140-қа жуық мекеме бар. Соңғы кездері бала асырап алып, мейірімнен қамқорлығын аямай өсіріп жатқан мейірімді адамдар баршылық. Оның рас, жалпы бала асырап алу оңай шаруа емес. Оның үстіне баланың басқа отбасыға үйреніп кетуі де өте қиын процесс. Рас айтасың, Бауыржан. Келесі бейнематериалдың кейіпкерлері еш қысылмай, 4 баланы бауырына басып, панасына алған өте мейірімді жандар екен. Тілшілеріміз Анна мен Евгенийдің отбасына барып, балалармен танысып қайтты. Ендеше барлығымыз бірге сол бейнематериалды тамашалайық. Бұл 5 жасар бүлдіршін Лиза. Оның балалық шағы бақыт пен шаттыққа толы. Себебі балабақшада бірге ойнайтын сүйікті достары көп. Ал үйде ата-анасы мен бауырлары Лизаға мейірімін үйіп төгет. Дегенмен бұрын жағдай мүлдем басқа еді. Осыдан 1.5 жыл бұрын ата-ана қамқорынсыз қалған баланы Горовой отбасы бауырына басқан. Старшина Сергей. Үлкен ұлымның есімі Сергей. Ол 4-ші сыныпта оқиды. 10 жаста. Одан кейінгісі 8 жасар Егор. Ол ерекше бала, үйден білім алады. 1-ші сыныпта оқиды. Үлгерімі жақсы, сол себепті үнемі мұғалімдері мақтап отырады. Қазір жүріп үйренудеміз, дамудамыз. Жақында жүруге көмектесетін арба сатып алдық. Міне Сергей арбасымен әжесінің үйінен келді. Бүгінде Алматыда тұратын Горовой отбасы 5 бала тәрбиелеп отыр. Дүниеге 1 перзент әкелген ерлі-зайыпты балалар үйінен 4 баланы асырап алған. Бақытты ата-ана бүгінде берекелі өмір сүруде. Анна мен Евгений балалардың болашағына зор үміт артып отыр. Балаларды асырап алмастан бұрын медициналық карталарын мұқият оқыдық. Барлығы кішкентай кезінде өкпе қабынуымен ауырған. Ал кенжеміз Григорий өте жиі ауыратын. Ал біздің отбасымызға қосылғаннан бері қызуы көтерілгені болмаса, балалардың ешқайсысы сырқаттанған жоқ.
Бала асырап алу соттың шешімімен жүзеге асады. Ол үшін арнайы құжаттарды жинау керек. Соңғы кездері мемлекеттік органдар бала асырап алу жүйесін жеңілдетті. Ал игі бастаманы қолға алған отбасыға патронаттық ата-аналар қоғамдастығының негізін қалаушы Жанна Ким көмектескен екен. А с документами особо не было. Құжаттармен айтарлықтай қиындық туындаған жоқ. Бастысы тиянақтылық. Халыққа қызмет көрсету орталығында анықтама қағазы деген сияқты қажетті құжаттар тізімін береді. Ал қазір ЕГОВ бағдарламасы арқылы үйде отырбақ, сотталмағаның жөнінде анықтама алуға болады. Сондай-ақ наркопсиходиспансерге Көктөбедегі дерматологиялық орталыққа бардық. Кірістер жөнінде анықтама тапсырдық. Бала асырап алу үшін бастысы баспанаң болуы керек. Оның барлығы жіті тексеріледі. Маша спрятала в кладовку от родителей тетрадь. Дружно мыши возмутили, снова двойки нам жевать. Елімізде осындай жауапты қадамға барып, балаларға атана мейірімін сыйлағандар қатары көбейіп келеді. Жыл сайын балалар үйі тәрбиеленушілерінің саны 1000-1500 балаға азаяды екен. Жаңа үйге көшіп жатқанда аяқ астынан көлігім жүрмей қалды. Оның барлығын өмірдің жаңадан басталуы деп түсіндік. Қиын кездер де болды. Осы орайда көмегін аямаған әрбір жанға алғысым шексіз. Анам, достарым, таныстарым көмектесті. Тіпті көмір де болмаған сәттер болды. 4-5 ай шыдадық. Құр макарон жеген кездер болды. Ал балақайлар үнемі біздің жанымыздан табылды. Қиындықты бізбен бірге көрді. Мейірімді ата-ананың ендігі жоспары – отбасын одан әрі кеңейту. Олар Талдықорған қаласынан тағы бір баланы асырап алғысы келіп отыр. Басты мақсат – ата-ана қамқорынсыз қалған балғындарды жайлы отбасыға орналастырып, бақытты әрі алаңсыз балалық сыйлау. Қанда жүректі елжіретін бейнематериал, тәп-тәтті балалар. Қазіргі күнде, Бауыржан, сапсау баланың өзіне мейірім беру ата-аналар тарапынан өте қиын, ал енді мына отбасыға қарап мен кәдімге риза болып отырмын. Негізі бүйтіп қарасаң, Евгений мен Анна да өздерінің жаңағы жалғыз балалары бар туған, демек соған қарамастан өздері тағы да төрт баланы өз қамқорына алып, өз қанатының астына алып. Оның үстіне ол төрт баланың да өзінің бір дерттері бар екен. Яғни сау бала емес, сонда да оларды бауырына басып отыр. Негізі елімізде осындай жаңағы бейнематериалдағы кейіпкерлеріміз Евгений мен Анна секілді жандар көп болса екен деп тілейміз. Өйткені дәл қазір осы таңда біздің елімізде, біздің шаһарда ата-ананың осы қамқорлығына қажет қаншама кішкентай нәрестелер бар. Сол себепті біз осындай жандарға ризамыз. Ал дәл қазір бізге хабарласқан көрермен бар екен. Ендеше қоңырауды қабылдайық. Қайырлы таң, саламатсыз ба? Қайырлы таң. Мен ғой Айша. Айша, сіз біздің осы аптада белсенді көрермендеріміздің бірі болып тұр. Сұраққа жауап дайын ба? Иә, сұрақты қайталап жүресіз бе? 1869 жылы дәл осы күні Менделеевтің химиялық элементтер кестесі аяқталды. Сол кестеде қанша элемент бар? Болды, сол кезде. Иә, сол кезде 109 болған, кейін 4-мен толықты. 2011. Өкінішке орай дұрыс емес. Айша ханым, сіз сұрақты тағы да бір жүн түсінбеген сияқтыз. 1869 жылы Менделеев өзінің химиялық кесесін аяқтаған болатын. Сол кезде? Сол күні 869 жылы аяқтаған кезде кестесінде қанша таблица элемент болды? Ойланып көріңіз. Қазіргі таңда оның саны басқа әрине. Мүмкін қайтадан хабарласарсыз, ал біз қазір тамаша бір бейнем. Сіз хабарласыңыз, біз сіздің қоңырауыңызды міндетті түрде күтеміз. Дәл қазір біз кезекті керемет бір бейнематериалға берейік. Содан кейін міндетті түрде сіздерге қайта ораламыз. Алыстамаңыздар. Аяқтың ауырсынуы, ісіну және әлсіздік. Осындай белгілермен Светлана Бабахина дәрігерге жүгінген. Дәрігерлер бірден аяғының төменгі тұсына ультрадыбыстық зерттеуге жолдама берді. Алдын ала болжағандай варикоз диагнозы расталды. Бір қызығы, Светлананың аяғында ісік те көк тамырлар да байқалмаған. Себебі ол ауруды алғашқы деңгейде анықтаған. Мен оны аяғым ауырып, тартылып, түн ортасында діріл пайда болғанда байқадым. Мен бір нәрсенің дұрыс еместігін түсіндім, алайда дәрігер болмаған соң өзім диагноз қоя алмадым.
Осылайша мен ультрадыбыстық доплерография жасатқанымда сыртқы варикоздың белгілері байқалмады, бірақ аяғыма компрессивті шұлықты міндетті түрде киюім керек екенін түсіндім. Біз варикоз туралы не білеміз? Көбінесе біз бұл диагнозда тері астындағы үлкен көк тамырларды көрген кезде есімізге түсіреміз. Шын мәнінде оның бастапқы жасырын формасын емдеу әлде қайда жеңіл. Аурудың алғашқы белгілері байқалғанда тексеріс жөнінде ойлану керек. Бұл ауру әйелдердің 70%-ында бар, ал ер адамдарда сирек кездеседі. Бұл әйелдердің жүктілігі кезеңіндегі ағзадағы гормондардың өзгеруіне байланысты. Бұл ауруға қызметіне байланысты үнемі бір орында тұратын, немесе ұзақ уақыт бойы бір орында отыратын адамдар шалдығады. Аурудың алғашқы деңгейінде науқасқа тамырдың қызметін қалпына келтіретін дәрі-дәрмектер ұсынылады. Варикозды тамырлар көзге көріне бастаған кезде тиісті шаралар қолданылады. Мы лечим варикозную болезнь. Біз варикозды емдеуді заманауи әдістермен жүргіземіз. Барлық операцияларда асклепион диодты лазері арқылы жасаймыз. Бұл лазерлі талшық тамыр сәулесіне еніп, оны күйдіріп, қанды ұйытады. Қан тамырларының қабырғасы өлгеннен кейін біз керек нәтижені аламыз. Мұндай операциялар шамамен бір сағатта жасалады және науқасты ауруханаға жатқызуды қажет етпейді. Егер ауру асқынбаса, сізге компрессивті шұлық көмектеседі. Компрессивті трикотаж әрі емдік, әрі профилактикалық болып келеді. Оны ерлер мен әйелдерге киюге кеңес береміз. Ерлердің ойынша трикотаж оларға арналмаған, бірақ бұл қате пікір. Статистикаға жүгінсек, әр төртінші ер адам варикозды қан тамырларының кеңеюіне шалдыққан. Мұндай киімдердің модельді топтамасына шұлық, гольф, колготкаларды жатқызамыз. Мұндай өнімдерді таңдағанда варикоздың даму сатысына байланысты. Қысу дәрежесіне назар аударуыңыз қажет. Қан тамырларының бұзылуын болдырмауға арналған модельдер ең аз мөлшерде болады. Әлбетте, бұл шұлықтарды киген кезде бірден қан тамырларының айналымы қалпына келіп, өзіңді жеңіл сезіне бастайсың. Аяқтың ауырсынуы, тартылуы тіпті дірілден де айықтым. Күні бойы сіздің аяғыңызға салмақ түсіп, немесе үнемі жұмыс үстелінде отырасыз ба? Онда ойлануға негіз бар. Варикозды емдегеннен гөрі алдын алуға тырысыңыз. Жаңа ғана екеуміз бала сұрап алу жайында бейне материал тамашыладық, талқыладық. Енді бұл тақырыпқа қатысты сұрақтарымызды заңгер Нұржан Мереевпен бірге талқылайтын боламыз. Қайырлы таң, Нұржан Мырза, қош келдіңіз. Бүгінде бала асырап алу үшін қандай кедергілер бар, және қандай құжаттар тапсыру керек біз? Енді бұл өзі бала асырап алу деген бұл үлкен тақырып. Бұны аз ғана уақыттың ішіне сыйғызып толық айту мүмкін емес, бірақ негізінде көрермендерге айтып кететін болсақ, бұл бала асырап алу мәселесі қазіргі таңда мемлекет тарапынан үлкен қолдау тауып жатыр. Сондықтан бұл қазір өте бұрынғыға қарағанда жеңілдетілді. Көптеген жаңағы мемлекеттің өзі қолдау жасап, азаматтарға жаңағы құжаттарын рәсімдеуге, басқа да мәселелеріне үлкенді көмектер жасалып жатыр. Енді бұл енді біз бала асырап алу мәселесі үлкен тақырып деп отқан себебім, бұл өзі бұрыннан біздің келе жатқан ата-бабамыздан жетімін жылатпаған, жесірін жылатпаған, жетімін қаңғытпаған халықпыз ғой. Сондықтан бұл қазіргі таңда балаларды асырап алу, бұл адамдардың өзінің сана-сезімінің өзгергендігі өте үлкен қуантатын нәрсе. Сондықтан қазіргі таңда балаларды асырап жатқан, алып жатқан біздің азаматтарымыз, осы мемлекет қазақстандықтар өте көп. Сонда енді бұл жерде талаптары өте сондай қиын емес. Бұл құжат жинау да көп уақыт алмайды. Егер нақты тоқтайтын болсақ, Нұржанымызда талаптары, тәртібі және қандай құжат? Соны айтайын деп отырмын. Енді бұл жердегі талаптары қиын емес деп отқаным, бір аптаның көлемінде, екі аптаның көлемінде ғана құжат жинауға болады. Мысалға алатын болсақ, ол жерде жаңағы бала асырап алушының өтініші, яғни өзінің ниеттеніп өтініш жазады. Сонымен қатар ол жаңағы бала асырап алушы азаматшаның жеке куәлігін көшірмесе, сонымен қатар ол адамның жаңағы жұмыс жасау, жұмыс орны, тұрғылықты жерінің жаңағы жұмыс жасайтын жерінің анықтамалар, жаңағы айлығы бар деген сияқты, өзін өзі асырап алуға шамасы бар деген сияқты. Сонымен қатар ол адамның жаңағындай сотталмағандығы туралы, психикалық тұрғыдан барлығы дұрыстығы туралы анықтамалар керек. Сонымен қатар ең бастысы ол адамның жаңағы тұрғылықты жері болу керек, яғни айтқанда өзінің баспанасы болу керек. Әйтпесе ол бала ондай жағдайларда берілмейді.
Сонымен қатар мен өзім осы мәселе қазір көп көтеріліп жатыр. Айта кететін нәрсе, бұл көп жерлерде де айтылмайды. Мысалы, көп азаматтар білмей жатады. Кей жағдайда енді көп қой, қазір бізде ажырасу өте көп өкініш көрейі. Сол жағдайда ата-аналық құқығынан айырылып жатқан азаматтар, мысалы, ол азаматтарға екінші бала сұрап алу құқығы берілмейді. Осы мәселе бұл көп жерлерде айтылмайды. Сондықтан көп адамдар білмей жатуы мүмкін, яғни келесі екінші отбасын құрған жағдайларда бала сұрап алам деген жағдайда соның алдын алу үшін мен осы мәселені көп жерде көтеріп жүрем, және де айтып та жүрем. Сондықтан осындай жағдайларда бала сұрау жағдай берілмейді. Сонымен қатар, мысалы, бағана ғана біз бейнематериал көрдік деп айттым, Гаравых деген отбасы өкпе ауруына шалдыққан балаларды асырап алған екен. Енді осы балаларға қандай мемлекеттен жәрдемақы беріледі. Мүмкін көп ата-аналар жәрдемақы үшін бала асырап алатын жоқ. Қазір неше түрлі адамдар бар, асырап алады да баланы ұрып, соғып, дұрыстап қарамайды, солардың жәрдемақысына күн көріп жатады. Енді бұл негізі заңмен қарастырылған. Бұл жерде баланың құқықтары және ата-ананың міндеттері деген бар. Сондықтан бұл жерде мысалы баланы асырап алатын кезде ол азаматтар, енді жаңа айтып отырмын, құжат жинау тезде, бірақ баланы таңдау өте қиындыққа соғып жатады. Енді мына мәліметтерге қарасақ, көп жағдайда бізде қазір ол балаларға, ер балаларға қарағанда қыз балаларды көп таңдалып жатады екен. Өйткені ер балалардың арғы жаңағы, енді біз не жаңағы тек тегін несін? Тегін, сол қандай неден шыққанын білмейді ғой ешкім енді. Сондықтан сол тегінен күмәнданып жатады да, күдіктеніп, көбіне қыз балаларды таңдап жатады екен. Өйткені қыз балалардың енді тәрбиесі және анаға жақын деген сияқты, енді көп жағдайда бұл аналар тарапынан үй шаруасына көмектеседі деген сияқты. Сондықтан енді адамдардың өзінің психологиялық, өзінің ойлауына байланысты ғой. Бірақ та ұл бала болсын, қыз бала болсын, қандай жағдайда болса да олар тәрбиесіне байланысты тәрбиелеп алуға болады деп ойлаймын. Сондықтан бұл жерде нақты бір таңдау қажет емес деп ойлаймын. Өзім азаматтық позициямен. Екінші жағдайда жаңағы баланың мемлекет тарапынан әрине жаңағы жәрдемақылар беріледі. Көп адамдар жаңа дұрыс айтып отырсыз, жаңа ақшаны алам деп ойлайды. Бұның енді ол жеңіл нәрсе емес, ар жағында да үлкен бұның жауапкершілік тұр. Сондықтан егер де балаға мысалы көп жағдайда қамқоршылық жағынан да мысалы алып жатқан адамдар ертеңгі күні ол балаға кәмелеттік жасқа толғанға дейін толық жауапты. Егер ұрып соғып жаңағындай бір жаңағындай заң шеңберінде рұқсат етілмеген нәрселер жасалып жатса, ол үлкен жауапкершілікке тартылады. Арты әкімшілік қылмыстық жауапкершілікке дейін тартуға болады. Сондықтан ата-аналардың құқықта міндеттері де өте жақсы қарастырылған. Ақ пен қарамен жазылған, оның барлығын ескеру керек. Нұржан мырза, қазіргі таңда мысалы біздің елімізде жалғыз басты адамдар көп. Енді олардың бірақ тұрақты жалақысы бар, өзінің баспанасы бар. Енді сол жалғыз басты адамдар жалпы баланы асырап ала ала ма? Енді бұл жерде бізде заңда көрсетілген толық отбасы болу керек. Баланы асырап алу үшін толық отбасы, нақты толық отбасы болу керек. Әкесі де шешесі де болу керек, және солардың рұқсаты болу. Мен жаңа босқа айтқан жоқпын ғой. Әкесінің әкелік құқығынан айырылмауы керек деп отқан себебім, көп азаматтар шатасып жатады. Бірінші отбасы менен өкінішке қорай дұрыс болмай жатады да, ажырасады. Сосын кейін жаңа алимент деген міндеттеме бар. Ол алиментті төлемейді. Содан кейін оны әкелік құқығынан сотпен айырып жатқан жағдайда келесі отбасында бала асырап алуға шектеу болады. Осыны алдын ала білместіктен ол адамдар көп жағдайда осындай шектеулерге келіп тіреліп жатады. Егер де мысалға жаңағы бір отбасы екеуінде ата-аналық құқығынан айырды дейік, сонда бала ол мемлекетке беріледі. Мемлекетке беріледі. Ал оларға жаза қолданыла ма? Жоқ, әкелік құқығынан, аналық құқығынан айырудың өзінің жаңағы шарттары бар, қандай жағдайда айырылады. Мысалы, ішімдікке салынған, есірткілік, өз өздеріне жауап бере алмайтын жаңағы ол адамдар уже баланы асырап баға алмайтын жағдайларға жеткен кезде, мысалы, учетте тұрады дейді ғой, есепте тұрады, ішімдікке салынып кеткен, көп жағдайда ондайлар бар. Сондықтан оны алып мемлекетке беріледі бала. Демек, бала үйіне. Болды, әкелік құқығынан, шешелік құқығынан сотпен айырылады. Ол адамдар ертеңгі күні ол баланы ала алмайды, көре алмайды да. Бірақ дегенмен сол баланы сұрайын дегенім, кешірім сұраймын, сол баланы жаңа әке шешесі тірі, бірақ оны жаңа мемлекетке тапсырды, бірақ сол баланы келіп басқа бір отбасы асырап ала алады. Енді ол толығымен әкелік құқығынан, шешелік құқығынан айырылғаннан кейін ол адам заң шеңберінде ертең өзі түзеліп сотпен өзінің жаңағы әкелік аналық құқығын қайтадан қалпына келтіріп жатса, ол баланы ала алады. Ал енді қараңызшы, баланы асырап алады, алғаннан кейін бірер жылдардан кейін жағдайы болмауы мүмкін, жаңағы сіз айтпақшы, отбасы ыдырауы мүмкін. Сол кезде баланы қайтадан балалар үйіне әлі келіп өткізетін ата-аналарға қандай жаза қолданды? Бұл жерде былай ғой, балалар үйі дейтін мысалы кейбір жағдайда мәселелер болады. Мысалы сотпен
аналық әкел құқынан айыратта, балалар үйінде тұрады. Оның өзі есепте болады, және де оның ата-анасы да барлығы бір-бірімен қарым-қатынаста болады. Ондай ата-аналар кейде болады, өздері өтініш жазып, сұранып кеп балаларын көретінде жағдай болады. А бізде қазіргі асырап алынып жатқан балалардың көбісі кішкентай кезінен әкесі де шешесі де беймәлім тастап кетіп қалған адамдар. Көбіне сондай адам балаларды асырап алып жатыр. Негізі өте пайдалы ақпараттар. Енді менің ойымша осы бүгінгі эфирден кейін біздің елімізде осындай мейірімді жандардың қатары көбейет. Нұржан мырза, сізге көп-көп рахмет. Осындай ақпараттарды алып келіп бөліскеніңіз үшін біз сізге сәттілік тілейміз. Күніңіз сәтті өтсін, қайырлы таң. Ал құрмет көрермен, біз эфирімізді ары қарай жалғастырамыз. Кезекті біз жарнамаға береміз. Содан кейін міндетті түрде сіздермен қайтан қауышамыз. Алыстамаңыздар. Алматы арнасының тікелей эфирінде таңғы студио бағдарламасы. Құрметті көрермен, естеріңізге сала кетейік. Арнамызда Наурыз челлендж науқаны өтіп жатыр. Челлендждің шарты оп-оңай. Наурыз көже әзірлеп, оны бір минуттық видеоға түсіру керек. Сонымен қатар, Наурыз көжеге қандай дақылдар қостыңыз, қалай жасадыңыз, не үшін қостыңыз, соның бәрін айтатын болсаңыз, жеңіске бір қадам жақын боласыз. Және бейне жазбаны 324-77-07 WhatsApp нөміріне және Алматы арнасының Instagram парақшасына жолдап жіберіңіз. Және де сіз түсірген видео арнаның YouTube каналына жүктеледі. Ең көп пікір және лайк жинаған видео есі жеңімпаз атанады. Керемет, жеңімпазды 20 наурызда анықтаймыз. Соған дейін үлгеріңіздер. Ал үздік атансаңыз, Алматы Резорт шипажайына 2 жолдама аласыз. Шипажайға барып, демалып, ем алып, медитация жасауға болады. Медитация демекші. Білесің бе, медитацияны кейбіреулер жасай алмайды. Шыдай алмайды. Ұзақ, отырып. Уақыт бөлу керек. Ал негізі медитация дегеннің өзі, сүйікті әуеніңді тыңдасаң, сүйікті ісіңді жасасаң, содан ләззат алсаң, соның өзі медитация екен. Ал енді дәл қазір таңғы студионың тілшілері дәл осы медитацияның пайдасын зерттеп көрген екен. Ендіше бейне материалды барлығымыз бірге тамашалайық. Убираем прогипс поясниц. Арқадағы бүкірді алып тастаймыз, қолтарымызды құлақ бетінен кері сермейміз. Қолымызда шамыз, көзіміз жоғары қарайды. Мұндағы жаттығу тәсілдері сезім мен мінез құлқын қалыптастыруға үйретеді. Олай болса, бір сәт көзімізді жұмып, ойлануға уақыт бөлейік. Йога сөзі ойды бір нүктеге жинақтай бөліп дегенді білдіреді. Ежелгі үнділер тұлғаны жеке элементтерден құралған физикалық құрылым бірлігі деп қарастырған. Егер де адам сол элементтерді қосып, ойын жинақтай алса, рухани кемелденуге де жетеді деп ойлаған. Осындай сенімен пайда болған йога ілімі бүгінге дейін жетіп әлемге танылды. Бұл психологиялық, рухани және физикалық практикаларды қамтитын ұғым. Ежелгі йогтар денені дәл осындай шынықтыру арқылы жан саулығы мен сергектігін жетілдіргісі келген. Йога ақыл ойды тізгіндеп, оны басқаруға мүмкіндік береді. Адам релаксация арқылы тылсым тыныштық күйге еніп, дене мүшелерін мүлдем сезбей ауада қалқып тұрғандай болады екен. Күмісханның йогамен айналысып жүргеніне 10 жыл болды. Сымбаты мен дене бітімі келіскен жас келіншек ойы мен санасының саулығын осы йогамен байланыстырады. Йога өзіңді танып білуге көмектеседі. Өзіңе не керегін біле аласың. Жүйке жүйесіне әсер етіп, психиканың тыныстау жүйесін әлдеқайда жақсартады. Медитация гормоналды реттелуін түзеп, артық салмақтан арылуға да себепші. Ал бұл жаттығу артық майды жояды. Енді артқа жылжимыз. Медитация мидағы шектеулерді өшіру, адамның гармонияға келуі, тыныштыққа келу процесі. Медитация арқылы адам өзінің кім екенін түсініп, ойын тазартады. 15 минуттық медитация арқылы адам ойын бір жерге шоғырландыра алады. Бір сәтке болса да ой тізбегін тоқтату, қалай тыныстауына көңіл аударып, тәнінде болып жатқан құбылысты танып білуге көмектеседі. Қазақстанда соңғы 10-15 жылда йогамен айналысып медитация жасайтын адам көбейді. Ескерлері йогаға баратындардың көбі әйелдер. Отбасының қам-қарекеті мен күйбең тіршілікпен жүріп келіншектер өзіне көңіл бөле бермейді. Сондықтан болар бірі тыныштықты қалап жан дүниесін емдеуге келсе, енді бірі осы жаттығу түрімен дене бітімін күтуді жөн көреді.
йогамен айналысу үшін қанша жаста екеніңіз маңызды емес. Мамандардың айтуынша, йога шаршаған адамның ойын жинақтап, көңіл күйін көтереді екен. Сонымен қатар салауатты өмір салтының бір бөлігі саналады. Құрметті көрермен, таңғы студияның төрінде белгілі жазушы, сатирик Бейбіт Сарыбай. Бейбіт, қайырлы таң, қош келдіңіз. Қош көрдік, қайырлы таң. Жалпы айтып жатады ғой, осы өнер адамдарының таңы түсте басталады дейді. Сіз енді қалай, ұйқыдан жеңіл ояндыңыз ба, әлде бүгін тұру қиынға соқты ма? Енді ол әркімде әрқалай шығар. Менің таңым 6-да атады. Біз күнделікті 6-да тұрамыз. Өйткені біз қаланың сыртында тұратын болғаннан кейін қыздарымыз қаланың ішіндегі мектепте оқиды. Сол себепті таңға тіреліп қалмас үшін таңғы 6-да тұрамыз да, таңғы 6:50-де күнделікті сапарға шығып кетеміз. Енді сенбі, жексенбі күндері 8-9-ға ұйықтауға болады, басқа күндердің бәрінде біздің таңымыз 6-да атады. Дым ұйықтамайды екенсіз ғой сіз. Дым ұйықтамайды екенсіз, өзіңіз аямайды екенсіз ғой сіз. Ұйықтасаң жатып. Мүмкін ертерек ұйықтайтын шығар, біз сияқты 12-ден жүрміз. Енді шабыт көбінесе жазушыларда, ақындарда түнде келеді дейді. Түнде осы елдің бәрі ұйықтаған кезде шабыттанып, сізде қалай? Енді мен алға айтам, шабыт деген ақындарға керек шығар, ақындар біз шабыттанып жазу керек шығар, ал жазушы шабытты күтіп отырмау керек, және ол өзіне қолайлы жағдай жасап, кезгелген уақытта, тәуліктің кезгелген уақытында жазу керек деп ойлаймын өзім. Енді бүгін неке жаңа біз көрермендерімізге де айтып жатырмыз, бүгін Бейбіт Мырза келеді, өзінің жаңадан шыққан кітабының тұсауы кесіледі деп. Енді бүгін студиямызда кішігірім бір тұсауы кесер болады, демек? Жалпы? Мінеке мына кітап Мөп мөлдір көздің қарасы, мен алып алдым сіздің алдыңыздан. Алдыңыз. Мінеке осы бір кітаптың бүгін тұсауы кесер болу керек болған тұғын негізінде. Демек енді біз студияда өзіміз тұсауын кесеміз, бірақ енді осы соңғы жаңалықтарға байланысты кітаптың тұсауы кесері кейінгі күндерге шегерілді. Енді бұл коронавирус деген, енді бұл жалпы барлығымызға бір әлемді жаулады деп айтсақ та болады. Енді осы сіздердің мекемелеріңізде жазушылар одағында. Жазушылар одағы болсын жаңағы коронавирусқа жайлы іс-шараларды білесіз бе, алдын алу? Қандай іс-шаралар бар? Енді бұл кітаптың тұсауы кесерін кейінге жылжығаны мен үшін ешқандай да өкінішті емес. Бұл кезгелген уақытта оқырмандармен кездесіп, кезгелген уақытта бұның тұсауы кесерін жасауға болады. Енді мемлекет басшысының өзі, президентіміздің өзі осындай ұсыныстығы тастап отырған кезде оны қолдамау біз үшін енді ыңғайсыз жағдай. Енді біздің тұсауы кесерде енді мыңғаралы адам жиналмайды, 100 шақты адам жиналуы мүмкін шығар. Соның өзінде біз кейінге шегердік, өйткені ел алдында жүрген біз қолдамасақ, біз ол нәрсені құлағымызға ілмей, біз жалғастыра беретін жоқ, елемесек онда басқалар не істейді. Сондықтан басқаларға да, өзгелерге де үлгі болу үшін біз кейінге шегердік. Жазушылар одағында маскамен жүр ма? Жазушылар одағында енді маскамен жүргенде біз былай деп шешім қабылдадық. Қазір жазушылар одағында үлкен күрделі жөндеу жұмыстары жүргізіліп жатыр. Сол себепті де бізде жаңағыдай бұрын 20 кабинетте отырған адамдар, қазір 10 кабинетке тығылып отырған жайымыз бар. Сол себепті бізде әдеби жыл қорытындысы бар. Оны кейінге шегердік. 22 наурызға қарсы, наурыз мерекесіне орай үлкен-үлкен шараларымыз бар еді. Соның барлығын тоқтаттық, кейінге шегердік. Сол себепті де біз қазір басшылығымыз тапсырма берді. Біз мысалға бір күнде 20 адам болатын болса, біз қазір бір күнде кезек-кезекпен 5 адамнан жұмыс істейміз. Қалған 15-і демалыс екен деп ауылына кетіп, жан-жаққа кетіп қалған жоқ, әрқайсысы өзінің үйінде жаңағыдай интернеттің қасында ноутбугында отыратын болып шешілді. Жаңағыдай кез келген шаруаны, тапсырманы береді. Сол себепті де сол отырған орында үйінде отырып, ол сол хатты, сол ұсыныстардың барлығын жазып жіберіп отырады. Солай деп шешілді. Сақтық шаралар бар. Енді кітап туралы әңгіме қозғайық. Қазір қарап отырмын, көздің жасы тұр сыртында, мөп мөлдір көздің қарасы. Мағынасы қандай, ішінде қандай, не себепті мөп мөлдір көздің қарасы деп аталады? Мөп мөлдір көздің қарасы. Бұл енді жазушылар одағының өзінің жобасы болған, әдеби өлкетану деген. Жазушылар өздері таңдап, белгілі бір өлкеге, облысқа барып, сол өлкені сол облыстың тарихымен, бүгінгі тұрмыс тіршілігімен танысып, соны жазу керек болатын.
мен өзіме Тараз қаласы ұнады, сол Әулиета жері, Жамбыл облысы. Мен сол облысқа бардым, Тараз тарихымен, оны бүгінгі тыныс-тіршілігімен таныстым. Сол жобаның нәтижесінде жемісі ретінде осы кітап жазылған болатын. Сол себепті де Мөп-мөлдір көздің қарасы. Енді өздеріңіз білесіздер, Фирдаус Уйдың тіркесін. Мөп-мөлдір көздің қарасын Тараздан ғана табасын деген. Иә, сол кітаптың атынан өзі түсінікті ойлаймын. Енді бұл жердегі көздің жасына келетін болсақ, бұл жердегі ішіндегі жаңағы әйел тағдыры, қыздың тағдыры, сол себепті біздің жаңағы кітаптың мұқабасын жасаған дизайнеріміз солай деп шешкен екен. Сүретке қатты тиеді екен суретінің өзі. Иә, шығармашылық адамы болғаннан кейін мен оның жаңағыдай қиялына шектеу қоя алмадым. Енді қазіргі таңда осы жалпы жастардың кітап оқыған тасы қандай? Өзіңіздің байқауыңыз бойынша, зерттеуіңіз бойынша мүмкін? Ол жастардың кітап оқуға ынтасы жақсы жоғары деп айтуымызға болады. Өйткені біз бүйтіп айналамызға қарасақ, елдің барлығы ұялы телефонға бүйтіп шұқшиып қалған сияқты көрінуі мүмкін. Бірақ соған қарап біз мүлде күдерізуімізге болмайды. Өзіміз жаңағыдай әлеуметтік желілер арқылы байланысып отырамыз, көріп, бағып, пікірлесіп отырамыз. Сол кезде мен көп деген қазір кейінгі жастарға мен ризам. Олар тіпті оқығанда да жаңағыдай бір талғамсыз оқи бермейді. Өздері таңдап талғап оқиды. Сол себепті де олар қазіргі оқырманды біз сапалы оқырман деп айтсақ болады. Талғам өсіп келе жатыр. Талғам, иә. Енді өзіңізді Фейсбуктегі ел жақсы таниды, шығармашылығыңыз жақсы көреді. Әсіресе жаңағы әзілмен жазылған сіздің жазған посттарыңыздың бәрі әзіл, сондай. Бірақ соның әзілдің астарында бір шымшыма сөздер жатады. Енді бірақ соңғы кездері іштеңе жазбай жүрсің, кітапты жазам деп қолыңыз тимей жүр ма, жоқ әлде әлеуметтік желіден көрінбей кетті? Иә. Енді ол 2012-ден 2017-ге дейін 5 жыл ауырдық қой сол әлеуметтік желімен, Фейсбукпен. Сен бір қарап отырсам, ана бір уақыттың бәрі зая кетіп жатқан сияқты көрінді. Қарап отырсаң, ана бір ауру болып қалған. Сол себепті де өзіме кәдімгідей мақсат қойғанмын. Жаңағыдай осы Фейсбукпен ауруды қоямын, бұған ештеңе жазбаймын. Тіпті комментарий дейміз ғой, пікір жазбауға өзіме шешім қабылдағанмын және оған қатты қызығушылық танытпауға. Шынымен де келген кезде сол ойымнан, сол мақсатымнан нәтиже шықты. Маған дәл қазіргі уақытта Фейсбук болсын, жаңағы Инстаграм болсын, басқаларды қатты бір қызығушылық тудырмайды. Қызықпаймын тіпті. Және ол дегенмен сізді халық дейді ғой, Фейсбуктегі оқырмандарыңыз күтеді. Оған бір нәрсе жазуда, ол жерден бір нәрсе оқуда қалып бара жатыр. Енді іздеген адам болса, мысалға осы кітап шығардық, осы салып қойдық. Іздеген адам болса, оқығысы келсе, осы кітаптан оқу керек деп ойлаймын. Енді кейде енді мүлде жоғалып кеткен жоқпыз. Өзімнің бір жақсы-жақсы көретін авторларым бар, сауатты авторларым бар. Солардың жазбаларын оқу үшін кіріп тұрамын. Және тіпті болмай бара жатқан жағдайда бір сүйкеріміз бар деген де ғой. Енді мынау кітабыңыз қанша уақыт кетті кітапты жазуға? Кітапты жазуға енді бұл жерде бұрынғы жазылған бірдекілі дүние бар. Үш шығарман бұрында жазылған. Енді солардың барлығын қосып есептеген кезде енді бұл бір жылда жазылуы мүмкін де, бірақ бір жыл бойы тірнектеп жазып отырмаймыз ғой. Мысалға бір айдың үш күнде жатып қалған 27 күнде бос жүру мүмкін деген сияқты. Бірақ жинақтай келген кезде енді бір екі айда жазылған шығар. Енді бұл кітабыңызды қай жерден сатып алса болады, қай жерден тапса болады? Біздің көрермендерге бір айта кетсеңіз, иә, керемет. Өзімнің жаңағыдай кітабымды сататын адам бар, Айгүл Болатханқызы деген. Сол кісі менің ғана кітабымды емес, Зейнеп Ахметов апамыздың да шығып жатқан кітаптарын сол кісі сатады. Сонымен қатар менің де кітаптарымды сатады. Және соңғы уақытта келісім шартпен қазақша кітаптарды сатумен қамқорлық танытып жүрген Қазына кітап дүкені бар, сол жерде де сатылады. Алдағы уақытта енді қандай шығармаға тоқталғыңыз келеді? Тағы да кітап шығар, ойыңызда бар шығар, жоспарыңызбен бөлісіп кетсеңіз. Мүмкін тақырып бар шығар, бір ойыңызда жүрген. Көкейіңізде жүрген. Жоқ, көкейімізде жүрген, ойымызда жүрген тақырыптар бар. Мынаны жазса екен, осы туралы айтса екен деген жоспарлар көп. Негізі адам өзінің ішіндегі жоспарын, ойын, мақсатын сыртқа шығармау керек.
сыртқа шықса, оны қалын көпшілікке айтып қойса, оны сәрі де мәнді кетіп қалады. Психологиялық тұрғыда өте дұрыс. Сүрінген жаңағы қызығы да кетіп қалын көз, сосын жаңағы бір... Демек күтіңіздер дейсіз қол халыққа. Күтіңіздер, иә. Бөліспеген дұрыс негізі ол. Бөліспесеңіз, онда күтеміз. Ендеше, Бейбіт Мырза, біздің студиямыздың өзінің бір дәстүрі бар, ол келген меймандармен біз блиц сұхбат жүргіземіз. Тез жауап беру керексіз, тез сұрақ қоямыз. Шынайы, ең басты шынайы болу керек. Өтірік айтпаңыз тек қана. Айтатын жерді айтылып кетемін. Кеттік, бастаймын онда. Жазушылық па, ақындық па, қайсы жаныңызға жақын? Жазушылық. Парасат па, махаббат па? Қайсын таңдайсыз? Парасат. Әлемге әйгілі қай шығарманы қазақ тіліне аударғыңыз келеді? Нақты біреуіміз. Егер супермен болсаңыз, қай қасиетті таңдар едіңіз? Алдында амандасам ұшам деген сіз? Супермен болмас едім. Болмас едім. Сүйікті кейіпкеріңіз кім? Сүйікті кейіпкерім еш қашан өзгермегелі жатқан ол ең алғашқы махаббатым десем болады. Содан бері атайда келе жатқан ол әрине өзгермейтін екі сүйікті кейіпкерім бар. Біреуі Дулат Исабековтің Көк мұнарындағы едіге, екіншісі Дулат Исабековтің қарғындағы жасын. Бәрекелді, мен ары қарай жалғастырамын. Тез, нақты, шынайы. Бойыңыздағы қай қасиетті ерекше бағалайсыз? Бір ерекше бағалайтын қасиетім жоқ. Қайсын жек көресіз? Жалқаулық, кертартпалық. Балаларыңыздың жазушы болған қалайсыз ба? Өздері шешеді. Ең сүйікті жазушыңыз кім? Ең сүйікті жазушы Мұхтар Мағауин. Ертең амал күні бір жасыңызбен құттықтаймыз. Енді шын жүректен кітабыңыздың тұсау кесерімен де құттықтаймыз. Жалпы бізге келгенім үшін сізді құттықтаймыз, рахмет дейміз. Енді біздің көрермендерге қысқа да нұсқа тілегіңіз болса. Өздеріңізге де үлкен рахмет. Ең басы тәжді тажал дейміз, басқа дейміз. Сондай аты жаман аурулардың барлығы бізден алшақ болғай. Алла елімізді аман етсін, іргеміз тыныш болсын. Қазаққа, қазақ ешкім жамандық ойламасын. Алланың Құдайдың көзі түзі болсын. Наурыздан наурызға аман есен жете берейік. Айтқаныңыз келсін. Ал енді біз қазір тамаша амал мерекесіне арналған бейне материалды тамашалаймыз. Жасыңызбен еліміздің батыс өңірінің тұрғындары бұл сөзді жақсы білет. Ертең 14-ші наурыз, яғни көрісу күні. Бұл мерекеде халық қыстан аман шыққанына қуанып бір-бірімен қол алысатын болған. Дәстүрді дәріптеу мақсатында ұлттық нақышта киініп, әрбір адаммен қос қолымызды беріп көрісуге шықтық. Алматы тұрғындары амал мерекесі туралы не біледі екен? Сұрап көрейік. Кешіріңіз, сізбен көрісіп қойсақ 14-ші наурызға орай. Амал мерекесі деген десіңіз ба, көрісу күні деген. Еліміздің батыс өңірлерінде тойлайтын десіңіз. Жоқ, естіген жоқ. Естіген жоқсыз ба? Ендеше көрісіп қояйық, қол алысып. Негізінде көрісу күні 14-ші наурызда басталады. Жаңағы Орал, Ақтау, Маңғышлақ. Сізбен көрісіп қойсақ онда бір жасыңызбен. Амал мерекесі? Иә, көрісу күні туралы. Сіз 14-ші наурыз батыс өңірінде көрісу күні екенін білесіз ба? Білмедіңіз ба? Ендеше көрісіп қояйық екі қолмен. Мен естіген жарым бірақ. Бір жасыңызбен наурыз құтты болсын. Бүгінгі күні Қазақстанның батыс аймағында берік орныққан бұл дәстүрден Алматы тұрғындарының көбісі бейхабар. Дей тұрғанмен халықты ынтымаққа, ұйымшылдық пен татулыққа баулайтын амал мерекесін санамызда қайта жаңғырту керек дейді этнограф Болат Бопайұлы. Ол енді ежелден бар нәрсе, өйткені амал мерекесі дегеніміз сол күні әз дейтін амал кіреді. Әз амалының кірген күні әз дегеніміз аспанда жеті қат көктің жеті есігі ашылып жерге таза нұр түсет дейді, жеті қат жердің жігі жұмсап қоққұт көзін ашады дейді. Сондықтан енді осы күнді қыстың амалдары түгіп, көктем амалының басталуы. Осыдан кейін әз наурыз бар, одан кейін сәуір, отамалы, мамырда
заузамен сартан дейтін амалдар бар. Осы алты амал көктем амалдары. Амал мал тұяғы көкке, адам аузы аққа тиген күн. Жер босанып, қар еріген шақ. Бұл күні көрісіп қана қоймай, өкпелеткен адамдардан кешірім сұрау керек. Әрбір отбасы дастырхан жайып, наурыз көжесін дайындап, қонақ күтеді. Жасы кішілер үлкендердің шаңырағына кіріп, төс түйістіреді. Көрісуге келген жастарға үлкендер ақ батасын береді. Жылымықтың кіргені қыс қырынан серпілдік деп, 7 дәннен, 19-11 дәннен тілеу көже жасап, көк құттың көзін ашты деп, арықтың бұлақ көздерін ашып, ағаш көк шыбықтар егіп, соның бәрін осыған берекеге, бірлікке, жақсылыққа, ынтымаққа болып қойған. Деректерге сүйенсек, Маңғыстау өңірінің тұрғындары бүгінге дейін ай жылатауын қазақша атаған. Сол себепті мереке атауы да наурыздың байырғаты, хамал, яғни амалмен байланысты екен. Оған қоса наурыздың 21-і күн мен түн сеңеліп жыл жаңарса, наурыздың 14-і жаңа ай туады. Сондықтан көрісу күні наурыз мерекесінің беташары іспеттес. Жаңа жылдың кереметі осы мереке. Сондықтан осы мерекені жақсы қарсы алуымыз керек, оны жалпыластыруымыз керек, ұрпақтан ұрпаққа аманаттауымыз керек. Оның бойында ешқандай жаман нәрсе жоқ. Тек үлгімен өнеге бар. Я, табиғат оянып, көктем келіп, жаңа тіршілік басталған тұста біз де қыстан аман шыққанымызға тәубе дейміз. Бауыржан, бір жасың мен жылдан жылға аман есен жете берейікші. Я, рахмет, Перизат, рахмет. Жете берейік, мейрамымыз құтты болсын. А, мінекей біздің әріптестерімізде келіп қалды. Доброе утро, коллеги. Қайырлы таң, қайырлы таң. Бір жастарыңызбен. Құтты болсын, амал күні. Амал күні құтты болсын дейміз. Мінекей құрметті көрермен, бізге берілген уақыт осымен тәмам. Енді тізгінді ары қарай біздің әріптестеріміз Гүлнара Дусматова мен Данияр Батырбаев жалғастырады. Ал біз сіздермен қоштасамыз. Келесі көріскенше сау болыңыздар. Мереке құтты болсын. Но мы с вами не прощаемся. Мы только начинаем. Сәттілік, барлығы ойдағыда өтсін, ал біз кеттік. Ал, жақсы. Осылай амандасатын болғамыз. Жақсы. Дәлесі.